Шығыс Қазақстан облысында шекаралық аймақта Марқакөл деген аудан кезінде Күршім ауданымен қосылып, бүгінде біраз ауылы бос қалған. Жергілікті халық Марқакөл ауданын қайта құру туралы ұсыныстарында жеткізген. Дегенмен жергілікті билік ауданды қайта құрғанның орнына шекара маңындағы елді мекендерді дамытуға арналған 5 жылдық бағдарлама ұсынып отыр. Жалпы шекаралық аудандардың проблемалары әбден қордаланғаны шын. Енді шешпесе, ұлттық қауіпсіздік, мемлекеттік қауіпсіздікпен қабысатынын қайта-қайта айта бергеннен Марқакөлге меншікті тілшіміз Берік Көшербай барған репортажы. Бұрынғы Марқакөл ауданындағы іргелі елді мекендердің бірі Мойылды болған. Болған дейтін себебіміз, қазір мұнда 4 отбасы тұрады. Қалғандары басқа жаққа көшіп кеткен. Қаңырап бос қалған ауылдағы үйлердің көбі қирап, жермен жексен болды. Әйтеуір әлі күнге дейін екі қабырғасы құламай тұрған бұрынғы баспананың бірі міне осы. Ертеде мұнда 12 баласы бар үлкен отбасы тұрыпты. Аудан мәртебесінен айырылғаннан бері тұрғыны көшкен, тізімнен өшкен 8 ауыл ресми түрде жабылып қалды. Ертеде аудан орталығы болған елді мекеннің бұрынғы және бүгінгі жағдайын қаңырап бос қалған көп қабатты үйлердің қаңқасына қарап ақ білуге болады. Бала бақша деген екі жерде болған, студгородокта болған, мына жерде болған, мына жерден бәрінде қазір орында жоқ. А детсад қандай болды, бәрін бүлдірді. Мына үйлердің бәрінде бұрын адамдар тұрған, осыған кейбірдің қолында жетпеген үйлер болатын кезінде. Біздің қолымыз жетпеген бұл үйлер кезінде. Марқакөл өңірі бұған дейін де аудан мәртебесінен екі рет айырылыпты. Бірақ көп ұзамай қайта құрылып, тұрғындар тірлігін жасай берген. Ал үшінші шешім 23 жылға созылып кететінін ойламадық дейді мұндағы жұрт. Ширек ғасырға жуық уақытта бұрынғы аудан аумағында тұрған 22 мың адамнан 9 мың ғана қалды. Енді халық неге кетіп жатыр десеңіз, осы жерде жұмыссыздық. Біз енді қазір мынандай не тауып алдық қой. Әркім әлгі өзін өзі қамтып жатыр, өзін өзі асырап жатыр дегенмен жұмыссыздықтың бәрін жоқ деп қойды да былай. Ал шын мәнінде бәрі жұмыссыз жатыр. Бір сиыр бардың бәрін айтады, ол бір сиырмен жан сақтап жатыр дейді. Қайдағы жан сақтаған? Жергілікті халық Марқакөл ауданын қайта құруды ұсынып отыр. Алайда облыстық әкімдіктің есебінше ол үшін кемінде 9 миллиард теңге қажет. Атқарушы билік бұл ақшаны ауданды қалпына келтіргеннен бұрын сол жақтағы халықтың өмір сапасын жақсартуға жұмсаған абзал деп есептейді. Шекаралық аймақтағы аудандарды дамыту үшін кешенді бағдарламада әзірледі. Осы жоба аясында тек биыл Марқакөл өңіріне бюджеттен 1 миллиард 800 миллион теңге бөлінеді. Ал жалпы алғанда 5 жылда ауданға 57 миллиард теңге көлемінде қаржы беріледі деген жоспар бар. 57 миллиардтың 30 миллионнан миллиардтан астамы көпір құрылысын салуға соған жұмсалады. Қалғаны енді 10 миллиардты Марқакөл өңірін, 10 миллиард Күршім өңірін дамытамын деген сондай жоспар. Бұқтырма су қоймасының үстінен көпір салуды Күршім халқы көп жылдар бойы күтіп жүр. Халық малы өткелден өтудің қияметі мыңдаған адамның осы өңірден көшіп кетуіне бірден бір себеп болғаны рас. Паромға сыймаған көлік жүргізушілері 40 пышақ болып қырқысып, жаға жыртысуы бұл жерде үйреншікті жағдайға айналған. Күзде мұз қатпай жатып, көктемде мұз еріген жоқ деп төте тартқан талай адам суға да кетті. Көпір салынса Күршім ауданында туризм саласын дамытуға мүмкіндік мол. Өйткені бұл жақтың тұмса табиғатын, әдемі өзен көлін талай саяхатшы көргісі келеді. Шекараның арғы жағындағы Қытайдың Ханас өңірі бүгінде миллиондаған турист келетін орталыққа айналған. Жалпы Марқакөл өңірінде біраз ауыл шекараның тура шебінде тұр. Кейбір жерде екі ортаны темір тор мен бір өзен ғана бөліп жатыр. Жел соққанда арғы бетте қызыл тудың желбіреп тұрғаны анық көрінеді. Николаевканың ар жағын алып келіп үлкен қала салып тастады. Ар жағында Қызылашы деген жердің тұсына алып келіп үлкен завод фабрика салып тастады. Не өндіретінін білмейміз, бірақ теуіп келіп өзімізге келіп тұр бүйтіп барып. Жалаңаштың бер жағына үлкен елді мекен салып тастады. Ал біз Жалаңаштан кетіп бара жатырмыз. Ел іргесі күзетілгенімен шекараны халық қорғайды. Бірақ сол шалғайдағы ауыл халқы ұзын елдің иіріне, қысқа елдің қиырына кетуі көңілге кірбін түсіреді. Марқакөлдіктердің ауданды қайта құру туралы ұсыныстары осындай ойдан туындаған анық. Дегенмен кешенді бағдарлама бойынша ақшаның бөлінгенін, сосын жолдар мен әлеуметтік ғимараттардың жөнделгенін күтпей-ақ
туған өңірге оралып жатқан жастар қазір де бар. Неге ауылдан кетеміз? Керісінше осы ауылымызда қалып, оны көркейтуге үлесімізді қосып. Мен ойлаймын, әрбір адамның туған жері өзіне ыстық, және де оның көркеюіне өзінің үлесін қосуға міндетті деп. Марқакөл өңірі мал шаруашылығымен де айналысуға өте қолайлы. Осыны 4 отбасы ғана қалған Мойылды ауылындағы Жомарт Тоқпаев жақсы біледі. Сондықтан ол бұл жаққа қаладан қайта көшіп келіп, қазір асыл тұқымды ірі қара малын өсіріп жатыр. Қалада енді жеңіл емес екен. Мен ауылымызға қайта оралдық. Мал өсірейік өзіміздің үйренген азауға, өзіміздің ауыл. Соны көркейтейік деп. Жастарға айтатын немене енді ауылға қарай қайтса дұрыс болар еді. Халық көбейсе ол кішкене нелі болады, немене ауданды құруы оңайлы болады ғой. Жалпы ел шекарасының 13% Шығыс Қазақстан өңірінде. Соңғы 20 жылда облыстың Қытаймен көршілес жатқан аудандарында халық саны 2 есеге азайды. Бұған әлемдік үрдіске айналған урбанизация, қалаға шоғырлану, жаһандану жағдайлары да әсер етті. Дегенмен жұрттың туған ауылын тастап, бақытты алыстан іздеп кетуіне басқа факторлар аз болмады. Шекаралық аймақты дамытуға арналған бағдарлама қазіргі жағдайды қаншалықты өзгертетінін уақыт көрсетер. Бұл аудандарда бұған дейінде талай бағдарлама жүзеге асқан. Алайда арқада қыс шайлы болса, арқарауып несі бар? Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Апта.